жамаатына қырық баятаның басына келіп тұрдым. Бұл жерде үлкен қорым, ескі зираттар бар, әлі ашылмаған. Бірақ енді біздің қазақ халқының қазіргі өзі бір еліктегіш халықпыз ғой. Анау айтты, мынау айтты дегенге еріп кетеміз. Мынау осы келіп жатқан мына зираттың ата жолдықтар, мына жерде қаншама ой мына қандай шөптер шығып тұр бұл жерде. Қанша жердің энергиятқа қуаты бөлек екен шөп көрсетіп тұр да. Бұл жерде зиратта бар ес қорымдар. Бұл жерге ұшқандай келіп мына зираттың үстіне ана аунап жатыр. Соны айтады, біздің үстіме аунап жатыр дейді. Ана жерде бір жас әйелдің жатыр екен, сол үстіме кеп аунайды дейді. Мына кен аунап жатыр, бірін-бірін мына қамшылап жатыр. Ана аяқтары жалаңаш. Мына жерге келіп айтып орамал тартады. Мына әйелдерің істеп жүрген осылардың бәрін тыйым салу керек. Ол зираттың басы бұл сендердің емдейтін орындарың емес деп. Ол емдейтін арнаулы орын болады. Оның қағидасы болады деп. Зираттың басына бұл тыныштықтың жері. Бұл жерге келіп Құран оқу керек. Құран арқылы шипалау керек. Сондықтан мынандайларды көбірек айту керек, халыққа тарату керек. Бұның да біздің ел биліктің, мына асқақ діншілердің айналып келгенде бұның бәрі исламның ділінің бірлігі ғой. Біздің осы ақиқатқа табу, жалғану жолымыз бар. Ертең шетел келеді, қаншама халық келеді, а біздің мына яғни ана ата жолда жүрген адамдар ғой. Және қаншама жолды көріңіздер ғой. Біз қыстың күні бұл жерге келе алмаймыз. 59 миллиард ақша аударылды рухани жаңғыруға деп. Соның бәрі тек концертпенен, неше түрлі жаңағы әкімдердің бір шараларыменен атқарды жоқ болды да кетті мінекей. А біз осы жерге келіп зираттау үшін бір жолды дұрыстау, мына жерлерге халыққа ыңғайлы орындар жасау. Қырықбай қазір нұрғиса айтып жатыр, қырықбай бақсы бұл негізі тегі ар жағы қырғыз, бірақ осы жерде мына бақсылықтың үлкен бір кілті бар. Бұл жерде мына осы шипа бар. Сосын әр осы бұл жерінде мына кезінде біз 83-те әулиенің басын зерттеп қандай жұлдызбен байланысты, адамның ішкі ағзаларыменен жүйке жүйесінің қандай белгілермен байланысты екенін жазды, бірақ оны тоқтатып қойды. Өйткені біздің дәрежеміз әлі оған жеткен жоқ. Ертең бұл жерде паспорт тұру керек, әлемнен келіп осыны зерттеу керек, мынандай жүйке ауруларына, мынандай ағзаларға шипа болады деген. Яғни біз қазақ халқы емес, әлем қазір. Біз тек осы табиғат анаменен байланыста әлемнен өзі қуат арқылып әркім өзін өзін емдейтін дәрежеге біз қазір осыған сондай дәрежеге көтерілдік. Оны мына христиандар көп айтып жатыр қазір. Бұл басқа деңгейге біз ауысып жатырмыз. Ал соған жол көрсететін біздің түріміз мынау мінекей. Ана істеп жатқандарын. Яғни анау онда ата жолдақта жүрген адамдар ғой. Осы ата жол деп бізді айтады да, міне ата жол дейді. Мына жалпы қазақ халықта мына осындай надандықты бір сал жібергенде не нәрсенің де төмені болады. Біз бала болдық қой кезі. Ол да адам. Адам деген ұғым анау тұрған бала горшокта отырған ол да адам ғой. Мейлі ол өзінің дәрежесіне қарай. Солай біз өсеміз, бірте-бірте адам толық бүтін адамға қай уақытта айналамыз. Бүтін адамға біз толық ақылымызды, ойымызды меңгеріп мына әлеммен толық жалған кезде қазір бүтін адам жоқ. Біздің мына ел биліктің осындай халықтың осындай әуре шасанға түсіп біз әділетті зерттеп жатқан бәрі бүтін адам қалыптаспағандар. Сол бүтін адам болып кезінде өткендер осы қырықбай бақ сияқты әулен билеріміз, бұлар бүтіндер. Яғни жәннатта бұл жәннатта екеу болмайды, жәннатта біреу болады. Міне бір алла деген сөз. Біз бір бүтіндікті бітірген меңгерген жағдайда ғана біз сонда ғана біз алла тағалаға қосыламыз, жәннатына қосыламыз. Жанымыз сол бір жарға қосылады. Бүтіндік болмаған жерде қалған бәрі біз жартымыз мінекей. Осыны қазір басқа сөйлейді, ата жол дейді да. Ата жолда кім жоқ? Ата жолында бәрі бар. Ата жолында ана құйрығын ашып кәдімгі жұртты азырып жатқан да бар. Бәрі болу керек ол. Бірақ оны амаңыздар. Оның биігі де болады, оның жоғарысы да болады. Сондықтан әр нәрсені зерттеу керек. Бір пәленше мынандай екен деп оның бәрін алып жаңағы осы ата жол деген сөйтіп халықты өйтіп жатыр, бүйтіп жатыр деп шынында ол да болды. Бірақ соның ішінен шәкәрім атамыз айттым ғой, ол деген бәйшешек бақшасы. Яғни бәрі сөзбен бәйшешек бақшасында жылан да бар, тікен де бар. Оның сол жылан мен тікеннен қорықсаң сен күнін көре алмайсың деген. Ата жолында қазір халыққа айту керек, бәрі де бар. Сен аздыру керек па? Бар. Саған қан неше түрлі жалған көріп келдік па? Ол бар. Сені алып, сені ақшаңды алады да әбден қайта-қайта сені ұқсап ақшаңды алып пәлен қыламын деп оның бәрі бар. Өтірік бата беретіндердің оның бәрі де бар. Қазіргі қазақ ата жолында әлемдегі бүкіл неше түрлі ана қасиеттің оның бәрі бар. Соны Ғиса пайғамбарымыз айтқан. Сіз қайдан қайда келесіз деген кезде қай жерде құзғындар жиналса
мен сол жерге келем деген. Құзғындық деген не? Ол құстың дәрежесімен жалғанған, ол кәдімгі қарапайым, мына қазіргі тек өмірді ғана, тамақты ғана білетіндерден ол жоғары тұрған осы діншілердің бәрі, мына масхабшылар қарақарға, тарихатшылар алағарға, оның ішіндегі ана қасиеттілері бар, олар жаңа жемтіктен тынбайтын, осы көріпкел, бақсы болып жүргендердің бәрі сол мына құстық дәрежеге жатады да. Өйткені олар ақпарат алады ғой. Бірақ ол ішінде ол құзғында бар, оның ішінде сауысқанында бар, оның ішінде тұрымтайда бар, шымшығыда бар. Ал сіздер сияқты сол аққулық, сұңқарлықты меңгерем дегендер де бар. Соны біз әлі толық меңгермегенмен де, мінекей сондықтан нағыз аққу сұңқар кім дегенде әуел бірінші ақылына қарау керек. Ақылын қайдан біледі? Киіміне қарау керек. Киімі дұрыс болса, қазақ салтымен болса, онда яғни ақыл бар. Қазіргі жерде осы жердегі сіздердің ақылдарыңыз алағұла. Ол не ол? Ол қазақша киіну керек. Міне, қазақтың ой өріне көрініп тұру керек. Еркек адам болса, міне, шафан болу керек. Міне, біздің ақылымыздың дәрежесі. Сосын қазір көрініп тұр, кімде бұл ақыл. Бірақ енді оның бәрі ақылдың бейнесі емес. Ол тек жанның киімі ғана ғой. Жанның киімі бар, енді ол қалай енді ойлана алады деген сұрақ тұру керек та, анықтау үшін. Ой кімде бар енді? Ойды кімдер болса, оны жаңағы орыстар айтады. Поэзия встречает, по-моему, провожает дейді. Ол енді сөз дейді. Енді қазір кімде ана орысша қосып уже анау деп сөйлейтін болса, онда ой жоқ әлі. Ол онда ой бермеген. Өйткені неге? Ана ойынан тіл жүйрік. Сондықтан ой алда болса, кім таза қазақша сөйлей алса, аң-аң деп жаңа аңыранбай қазақша сөйлесе, онда ой бар деген сөз. Ә, мынада ой бар. Енді ақыл мен ойын, енді ақыл мен ойын екеуін қосып кім жұмсай алады десе, ол да тағы сұрақ. Оны кейін тағы айта беремін. Ал жүріңіздер. Лекция. Ал мынау бүгін енді біз тағы да мынау үшінші зират, бұл Қырықбай бақсы ата құл боласы. Бұл жерде айтылады, негізінде кезінде мынау қазақ халқы мен қырғыз халқы шапқыншылық заманда бір бірімен жаңағы қақтығысып соғысып тұрған ол тарихтың өткен өмірлері. Бұл жерде енді қарап отырсаңыздар, мынау жерде ауыл тұр, жақын жерде жаңа жолда, ол жерде көп қырғыздың жаңағы азаматтары бар, сол жерде көп жаңағы отбасылар тұрады. Бұның шыққан тегін айтып кетейік енді. Кезінде қазақ пен қырғыз соғыса бергеннен кейін қазақтың енді үлкен жаңа дана билері қырғыздың жаңа басшыларын шақырып алып, біз мына ұрыс керіс тоқтатайық, бір бір мәміле келейік деді. Содан 40 жаңа тарих бойынша 40 жаңа қырғыздың 40 жігітін, 40 қызын алдырып осы жерге 40 жігітіне қазақтың 40 қызын беріп, қазақтың 40 жігітіне қырғыздың 40 қызын беріп, осы жерде отастырып, үлкен ел құрап, осы жерге ауыз біршілік болсын деп мәміле келіп, сол жерде тоқтаған екен соғыс. Сол мәнісінде мынау қазір бірақ мынау орта жүзге кіргенмен бұл қырғыздар руға кірмейді негізі. Негізі айтады, негізі кірмейді бұлар руға. Бұлардың өзінің жаңағы несі бар, шыққан тегі. Енді мына келіп отырған құл баласы Қырықбай бақсы атам, бұл кісі үлкен бақсы болған кісі, бұл кісінің мынау халыққа деген көп пайдасы деген осы қазақ даласында, осы жерде қанша мынау жынмен көтерілген, соларды емдеген, бұл кісі кісіге дем салған кезде жерден бір 40-50 сантиметр көтеріліп тұрады екен бақсылығы. Өзінің жаңағы Алла берген құдіреті ғой енді. Бұл кісінің жаңағы өзінің осы ем шипасымен халықты тазартып, осы мына жазылған сөзді көрдіңіздер мына тұрғыны. Жоғары ұста тілімді, жоғары ұста дінімді, салт дәстүрін таймасаң, сен қазақсың білдің деп қазақ халқында өзінің ұранын тастап кеткен бұл кісі, айтып кеткен. Бірақ енді бұл кісінің кейіннен зираты осы жер табылмаған, бірақ осы ауылда кезінде бір ақсақал жаңағы сөздің дерегі бойынша ақсақал атамыз бірақ соқыр болған екен. Жаңа соқыр кісі осы жерге келіп өзі топ берген шамалап, осы жер жатыр, осы жерге зиратын соғыңыздар деп сол соқыр атамыз айтып кеткен екен. Енді әрі қарай енді толық мәліметі болашақта тағы да біліне жатар. Бүгін мына зираты отырық, біздің мына қылған зиратымыз қабыл болсын, халықтың игілігіне жаратсын. Осы әлі де қаншама ойымда жатқан қанша үлкен үлкен әулиелер бар жер астында, ол да алланың рұқсатымен аянмен келер. Міне қабыл болсын ниеттеріңіз. Алладан мен пайғамбарлардан қолдау беруге нәсіп. Аллаһу мин шайтан раджим. Бисмиллахир рахманир рахим.
Альхамдулиллахи раббил аламир Асын Батырдың ұрттаны қара керей Қабанбайдың ұрттан жәйінде осы жерде Ләйләхіл Мұхаммад Расулан бұл фәнжен Құрандан демет мүткілер вақтарының ұрттан арналы Құрандан болған салтпай беріп жатқан садақаларының сауалын қырықпай бақсатамыздың ұрттаны Құлатамыздың ұрттан жәйінде кісілерің бұл фәнжен жатқан аталыларын туған түз бауырларын жұбайларын опақтан жақын жұрағаттарына қос қол жеп жатқан жамағаттың жетеді өздерінің жетеді қан жетін аға жұрттарымыздың ұрттарына басып ярамыз алып осы құран нұрымен аруақтарының жандарының жәннаттан қойындарының имандарында бере көріп тіршілерінде білістеген білмейстеген күнәра пақат ек кемшіліктерін кешім берген нәзіп өлерінен қанамдарынан гүлеп мүмкіндерін пұнақ сұрағындан жалдарын перш алтыдан кеңіс қылған нәзіп өліп ярамыз осы қол жеп жатқан жамағаттың бүгін жасап жатқан зират құзырлықтарымыз қауым тілеген дұға тілектеріміздің алдын біздерге ата жолының аманатын ақтап шығып ата бабаларымыз жағал бабаларының бастарын көтеріп алла тағала біздерге құранды жалғануға бізге ата бабаларымыздың бізге тағзым еткен қолдауларын арттыруға нәсіп етеді рабиин натина фидан гасан ятлақ хасан атан хиндан рахматика хан бо хан бо